мақсаты халықты жақсылыққа жеткізу дейді. Не көрдің бе? Оның ген мақсаты намысы бар, со жігерлі, со кекшілдігі халықты неді қайназар атаны қолға алып отыр дейді. Сөйтіп өкшесін көтеріп тұрды, өйткені оның қазіргі айтып атқан әңгімесі осы бүгінгі мына биліктің қарсылығына жоюға ол керек. Міне жақсы сонда тұрды. Қалай да болса халыққа ой салып отыр. Мыналарың дұрыс емес деп, дүние арқылы, ол мынаны, ол рухани жағдай емес, дүние арқылы, дүниеге ақылы байланғандарға ол үлкен көмек беріп жатыр. Өйткені біздің бәрі үміт беріп жатыр, өйт бәрі дүниеге байланып қалған ғой. Көбісі ойтып жатыр, мен осыдан әбләзік келсем, мен кредитімнен құтылады екенмін, мен әбләзік өсетін болсам, мен мына уақыт өтіп кетеді екенмін, үйде осы тамақ көбейеді екен, мен бүйтіп шаршап жүргенше, мен үйде отырып алып, айлығымды көтеріп жібереді да, мен осы телевизор көріп жатырып, мен осындай дүние табады екен деген сияқты халықтың халыққа сондай дем беріп жатыр да бұл керек бірақ дейді мақсатына жете ме екен енді жаңа айтылды ғой бірақ дейді ана қайназар ата мынау әуелер басын шайқап тұр дейді анадан алада құлада туады ау деген яғни бұл негізі анадан осы өте қасиетпенен келіп соны бірақ енді бұл құлақ айналып кетіп отыр деп жатыр да бас шайқап тұр дейді бірақ енді оны бұл енді әскер бұл енді үлкен қазақтың бұл рухан әскер ғой сондықтан ақсақ темір атқа қондырып отыр дейді да оны дем беріп отыр дейді да яғни осыны соғыс керек қой міндетті түрде рухани түрде осындай соғыс керек мына дүние биліктің несін теріске шығып сондықтан оған шамалы қолдау беріп отыр дейді да сонда иә ол қалай да себебі ол туған жерге қалай да табанымды тіресем деп отыр да қандай амал қылсам да мен туған жерге сағынып отыр ғой енді туған жерге десем сөйтіп әйтеуір мына дүниеге болса да қызмет жасаймын деп отыр ол керек мында өйткені оған бір дені бірақ оны сол әбілғазыпты рухани басқарып тұратын да басшы керек әйтпесе ол ана жүгенін сыпырып жіберетін болса ол халықты апарып тығырыққа тірейді соны айтып отырмын сосын мындай дейді осы несін ғана өзінің мына рухани жағына араласпай тек мына дүние жағыменен жүріп осылай тек өзін шектейтін болса дейді былай оны ар жағына бармайтын болса ондай кезде ол ұзаққа барады деп отыр яғни оның табыскер әйтеуір осы халыққа осы тұрмыс мына экономикаға үлесін қосады деп отыр да тәжірибесі бар соған дейді бұны соған желмей ақ отырған атасы бар дейді бір аталар кезінде арабияда қайтыс болған екен арабияда сонда енді бұның деңгейі сол арабтық рухани тұрғыда деңгейі деп тұр да яғни орта топтық мына ол енді қанша ойланған мынау халыққа мынау сен намаздарыңды оқи беріңдер деп назарбаевтың мына дін саясатын ұстануы мүмкін да тиіспеймін не істесең өздерің менде шаруаларың болмасын мен тек дүниені білемін деген сонымен деп тұр солай дейді да назарбаев та солай иә сосын дейді бұнда дейді бір мінез бар 40 кісі бір жақ 40 кісі бір жақ дейді қаңырлық бар дейді да өзінің айтқанынан қайтпайды мынау сол өзінің қайсарлық деген ол бөлек қайсарлық өзіндікін ол қырсықтық дейді ол қайсарлық деп тұр ғой бұл жерде қырсықтық бөлек қайсарлық болады қаңырлық деп тұр да мына аруақтың сөзі ғой мысалы мен қаңырлық деген сөзді пайдаланбаймын мына жерде қаңырлық деген сөз шығып тұр сосын енді мына білім тұрғысынан өте ізденімпаз мысалы әлемнің бәрін бақылап отырады не қылады әлемнен көштен қалмауға тырысады осы жағынан оның дұрыс жағы бар мінекей ізденімпаздық енді бұнда дейді бір жағынан дейді енді құлағы дейді жастыққа тимейді дейді яғни бұнда аян түстен ажыраған дейді да жастыққа тимейді өйткені қаншадан жер рухынан ажыраған ғой сосын дейді уайым арпалыс бар дейді ішінде уайым арпалыс дейді төбесі ой ата баба аруақтарымен байланып соны демеп тұр дейді да өзі ана түрмеде отырғанда мен сөйлестім дейді ғой төбесі сонда өзім сөйлесіп отыратын иә сол мен атеистпін дейді сол аруақтар демеп тұр дейді байланысы бар дейді сол хабар беріп тұр дейді да енді ол енді хабар беріп тұрған құдайдың рұқсатымен ғана береді ғой өйткені ол рухани өзі ізденгісі келмей мына ар ұят иман туралы неғылғысы келмеді ма ол сол ғана сол дәрежеде ғана хабарды алады да міне біз енді қанша әруақтарымыз бізге әруақтар біздің өзіміздің ниетімізге қарай сол дәреже бізде алға талпыныс болса онда бізге сол алдағы неден құдайдан сұрайды мінекей мынау менің мынау ұрпағым алға талпынды мынаны білгісі келеді деп құдайдан сұрайды құдайдан ғана рұқсатпенен ғана аян дегеннің өзі сонымен келеді мінекей сосын дейді не дейді түбінде дейді ол осы несін дегеніне жетеді дейді бірақ
Бұл қазіргі, қазіргі бүгінгі немес, кейін дейді, кешірек. Де өткен неге, бізде мұна ел биліктің мұна саясатын осыны... Яғни елге қайтат деп олып. Қайтат то, иә. Келеді елге. Елінің бәйті 4% түгендесем дейді дейді, бірақ оған енді қазір қалайда не қылу керек, бұл жеті пендені тордың арасынан шығарсам деп арман дейді. Жеті пенде бар дейді да, тордың артында жатқан соң жаны. Құсқанды деген жинаға саяси құдаланғандарды шығару керек. Енді осы жағынан оны әруақтары қолдап тұр. Бұл енді дұрысыз қой, дұрыс қой. Мына әділдік мына жағынан болсын. Енді соңынан енді бұны бұған қандай ақыл беру керек? Аяз би әлің бір жаңа құмырсқа жолың бұл дегенде, бұл енді өзінің меңгерген саласымен әбілязіпті шақыру керек, пайдалану керек, осы өзінің дүниелік саясымен айналысуға мүмкіндік беру керек та. Бірақ мен қазақты, мен керемет осындай анан соттатам, мынаны әділдік орнатам деген ол қолынан келмейді. Әділдікті Құдай ғана орнатады. Сондықтан бұл жерде бізге керегі мына Қосанов сияқты жаңа кім бар тағы сайланып отырған ауыл партиясынан осы сол кісілер сияқты мына иман арқылы Құдайдың өзіне тапсырып, халықтың өзіне тапсырып бұрында болған ғой. Сен қандай жағдайда болсын, халықтың өзіне ауыл ақсақалдарын тапсаң не істейсің мынан деп. Сондықтан бұл жерде сенің мына түрмеге қамағаныңнан, сенің атқаныңнан, сенің асқаныңнан Құдайдың жазасы өте үлкен. Біз осыны білуіміз керек та. Құдайға сұну керек та. Құдайдың жазасы қандай? Сен қазір міне Назарбаев қасын оның бәрін соттатың, түрмеге тоқтың, бірақ сен оның жанын алмайсың. Сен жоныңа, ұрпағына сен әсер алмайсың. Құдай не істейді? Қазір қайта келінше осы өзді бүлдіргенін осылар өздері отырып өздері көрген дұрыс. Міне саясатын. Сол мына елбасы Назарбаев көрсін өзінің саясатының артында не тұрған, ол не істейді? Ол ертең баласынан ұстайды, шырқырады. Ол қызынан ұстайды. Ол жинаған дүниесін түкке тұрмай шаштырады Құдай мінекей. Өлімнен ұят күш дейді. Құдай әркімге осыларға ұят берсе, осындай жемқорларға осының бәрі ұят берсе, онан артық жаза жоқ та. Міне. Негізі, Әбілязовты жаңағы мен бірінші оқыдым ғой, түсіндім да. Түсіндім, жақсы қолдадым бір жағынан да. Бірақ бірден қарсы болған, ол мен келемде заңды түрде Назарбаевты отырғызам, қасымдағы 200 адамды отырғызам дегенге қарсы болдым. Бұл жүрегім қабылдамады да. Иә. Бірақ өзгеріс керек, айтып отқаным дұрыс. Сондықтан мен жалғыз бұқаралық ақпарат құралдарының арасынан мен жалғыз көк шарик ұстап шыққаным бар. Сонда деген енді милициялар талай-талай келді. Айттым, мен түсіндірдім, мен айттым. Я мен қолдаймын оны, бірақ мен қарсымын жаңағы Назарбаевты отырғызам дегенге, бірақ бізге өзгеріс керек деп. Мен осы туралы сұрадым, Әбілязов кім қалай болады деп Алла Тағаладан сұрадым. Сөйтіп екеуміз кездестірді. Мұхтар келіп тұр екен, мына телекомба бірінен алған екен да. Келген соны алып, мен мұнаның бәрін, аның сұртың бәрін әдемдейм, шамтар шағып қоям, сөйтемді өтірді. Яғни ол айналып көгенде дүниелік қана істерменен айналысадыған соған шамас жетеді. Ол ана рухани, телекомның рухани біздің байланысын ғой, ол ана ішкі дүниесін жасай алмайды деп. Мен оған ақыл беріп тұрдым да, сен оның сыртын қайтесің, сен ішкі дүниесін түзе деп. Сөйтіп ақыл беріп тұр екен мұхтарға, сен ішкі дүниесін үңіл деп. Ол яғни халықтың ішкі дүниесіне үңілуге оның шамасы жеткені, ол өзінің ішкі дүниесіне үңілуге жоқ та, ол қайдан. Бұл жерде қазір біз халқына тағы мынан да енді осы туралы мен бір тағы қосып кетсем, бұл жерде қазір мынау қарама қарсы күштер бар ғой, енді мынау саяси партиялар бар. Бұл біз қарсылық жасаймыз, біз сайлауға болдырмаймыз, оның бәрін, заңның бәрін түзеу керек, сонан кейін болады деп. Бұлар енді араланды, қазақтың арасында бұл да әбілістің бір салғаны өзара соғысып жатыр да. Бұлар енді мынау сол бір дауыс бәріміз жиналайық, қалай да осы жүйені өзгерсін, мейлі кім болса болсын, әйтеуір бейімдейтін қазіргі осы тұрған мынау тұрған арсыз саясатты өзгертетін адам керек деген бір келіп, мысалы мейлі Әміржанды болсын қосалып, анау Төлеутайыпты болсын сайлауға жұмылайық деудің орнына, қазір мына қарап отырсам мен көп мына ютубте сұхбаттар берді, олардың бәрі дейді біз енді мына байкот жарғы қарсылық жасайық дейді. Соның бірі мынау кім Ырысбек Сәрсенбаев. Мен Ырысбек Сәрсенбаевтың кезінде осыдан білмеймін 7-8 жыл ма 10-шақ жыл бұрын мен барған, әуел Мұхтар Шахановқа бардым. Сонда Дулат Исабектерге осындай кісілерге жолықтым. Сол кезде мен осы туралы айтқан, қазақты үлкен рухани дағдарыс күтіп тұр.
Бұнан ал қазақ қазір мұны жаны қырылып атыр. Осын бәрін бір қой біз қалайда мұна ұрғайын жағын біз ұсыну керек. Елбілікке болсын. Сіздер Назарбаев бойыңыз осында сынайтып жүресіздер сөздерін тыңдай. Осы жағын көтерде мен Ырысбектің өзіменде екі рет барып сөйлестім. Екі рет барып сөйлескен кезде ол көп сөздерін жазып отыр, ол әруақ туралы, өріс туралы түк білмейді екен да. Іштей мен әңгімесінен байқап отырмын да, ол мысалы жалпы әруақ туралы түсінбейді екен. Сол уақыттарда ол енді ол маған сұрақ қойды да, өз кім туралы, ініс туралы. Алтынбексің атылды, оны қалайда сонымен кек қайтарам деп, мен сөгез айттым, ол кек құлайға тапсыру керек. Мұны сіз ана, мен аманат маған айтып атыр, сол ініңізден шар, ініңізден аманат айтып атыр, соны ол жайына қойыңыз. Ол кек қайтарам деп доғарыңыз, қайта сіз оның аяғынан жүріп атыр, мен сөйін айтқан кезде, түп түрінен көріп тұрдым, мен жақтырмады сөзімді. Оны өлтірген ол Назарбаев емес. Ол мұны Құдайдың тағдыры деген болады деген кезде, ол маған миғынан күртті не айтып отырсың дегенде. Бірақ сонан кейін мен сөгіз өз тағдырын түзетенгенде, оның екінісі қайтыс болды. Онан кейін. Ол біреу ауырханада қайтыс болды, біреу бұлайда қайтыс болды. Тағы осында отбасында сонда үлкен қайғылар болып отырды қауымда. Ең сол кезде ескертті ғой әруақтар. Өз қауым түзелмей жүріп, мен қазір халықты рухани жетілдіремін деген ақын бәрі соған ұқсас та. Кемінде сырқат белгіден шығады да, қазір кез келген осы ақыл айтып отқан, өйту керек деп отқанын қарап отсаң, өзің отбасында, қауымда үлкен бір дағдарыстар болып отқандар да, соның ана ыза кегін басқа жақтан алғысы келеді да, сен өз қауымды тұра алмайтын рухани қазақты сен жетілдіре алмайсың көлем түрде. Міне, оны Құранда да айтқан, сендер елді ойлап өздеріңді ұмытасыңдар ма деген да. Әуелі сен өзіңдің отбасыңның, сен өзің қауымда рухани жетілдіре алмай тұрып, мен бүкіл қазақтың банал несін рухани мен бір жолға қоям деген ақымақтық. Міне осы жағын, мынау ақылды мен бұны, мына жастар, мына көпсі түсінбейді не айтып отқанымды. Бұны мен айтып отқан осы ақылды елдің басында жүргендер осы ойланса екен да, мінекей.